Балалар, бүгін мен сендермен қазақ халқының ұлттық ойыны хан талапай ойынын ойнайтын боламыз, иә? Бұл хан талапай ойынының кезінде біздің ата-бабамыз мал шаруашылығымен айналысқан. Соның ішінде бұл асықты қойдан алған, иә? Қойдың асық жілігін тазартып, кептіріп, аталарымыз немересіне беретін болған. Бұл хан талапай ойыны мергендікті, шапшаңдықты үйретеді бізге, иә? Қазір мен сендерге хан талапай ойынын түсіндіретін боламын. Мына асықтардың ішінде осындай міне бір асығымыз қызыл қынаға боялған. Бұл хан деп аталады. Қазір мынау асықтың барлығын араластырып мен ортаға шашатын боламын. Сендер хан талапай деп асықты жинап аласыңдар, иә? Кімге осы жаңағы қызыл асық түседі, сол ойынды бірінші болып бастайтын болады. Ал кім ең көп асық жинайды, сол арқатай екінші болып жалғастырып кете береді. Ал ендеше барлығымыз дайынбыз ба? Шашам, иә? Талапай-ау талапай, табылды ойын алақай. Ал жинап аламыз жылданар. Тез-тез жинаймыз. Алдарымызға жинап аламыз. О, болды тоқтаңдар. О, қызыл асық біздің Әлиханға түскен, е? Ал асық санаймыз, кім санайындар асықтарды? Әлиханда біреу екен. Ал. Önünde 8. Hemen. On 4 diye